Құрметті Төле би ауданының тұрғындары мен қонақтары, ардақты спорт жанашырлары, сіздерді 2025 жыл желтоқсан айының 11-12 жұлдызы күндері Аманат партиясы Түркістан облыстық филиалының ұйымдастыруымен Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың салауатты өмір салтын және ұлттық спортты дамыту жөніндегі жолдауын іске асыру, қазақ күресін дамыту және насихаттау, жастарды отансүйгіштік рухта тәрбиелеуде партияластар арасындағы тың идеяларды жүзеге асыру мақсатында 16 желтоқсан Қазақстан Республикасының тәуелсіздігі күні мерекесіне орай Төле би ауданы, Ленгір қаласы, Тағай спорт кешенінде өтетін қазақ күресінен Аманат барысы турнирін тамашалауға шақырамыз. Елдік рухтың, жігер мен намыстың, бірлік пен батырлықтың күшін көрсететін балуандарымызға бірге қолдау көрсетейік.